Елімізде ақпараттық технология саласы жаңа сатыға көтеріліп келеді. Оған дәлел цифрлық бағдарламалық өнімдерді жасайтын жетекші компаниялар деуге болады. Күні кеше Астанада 1С болашақ трендтер атты бизнес форум өтті. Ақпараттық технология саласындағы көшбасшылар бас қосқан жиында бизнесті дамыту мәселесі көтерілді. Цель форума. Бүгінгі форумымыздың басты міндеті Қазақстандағы 1С компаниясының барлық серіктесі мен клиенттерін бір алаңға жинап, олардың жұмыстары тиімді, бизнестері табысты болу үшін қандай жаңа жобалар мен шешімдерден жүріп жатқанымызды айту болып отыр. 2003 жылы ашылған 1С фирмасы ел аумағындағы 1С кәсіпорын платформасының иесі. Оның негізгі міндеті Қазақстандық ақпараттық технология компанияларының зерттеу жасауына мүмкіндік беру. Платформа отандық нарықта 15 жылдан астам уақыт жұмыс істеп келеді. Ірі компаниялардың өкілдері бағдарламалық өнімдерді жасаушы серіктестердің жобаларын енгізу, жаңа цифрлық технологиялар арқылы шығындарды азайта отырып, табысты арттыру жолындағы тәжірибелерімен бөлісті. Аталмыш бизнес форумда мынадай негізгі тақырыптар көтерілді. Цифрлы мемлекет. Мемлекеттің бұлтты жүйелерге ауысу себебі неде? Электронды бюджет не үшін қажет? Цифрлы экономика. Цифрлы технологиялар ауыл шаруашылығында қалай көрініс табады? Білім және медицина саласын цифрландырудың нәтижесі қандай болмақ? Инновациялық технологиялар. Бизнесті стратегиялық басқару мүмкіндіктері. Тақырыпты талқылай отырып, форумға қатысушылар сарапшылардан кеңес алу мүмкіндігіне де ие болды. Сондай ақ іс-шара барысында инновациялық 1С технологиялар серіктестерінің шағын көрмесі ұйымдастырылды. Форум өте жақсы, керемет. Көп әсер алып отырмыз. Болашақта осы бағдарламаны қолданып, өзіміздің кәсіпорнымызды үлкен белестерге жеткіземіз деп ойлаймын. Өйткені біздің кәсіпорынның өзі индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы бойынша ашылған General Electric компаниясының технологиясымен. Осы уақытқа дейін жеткен жетістеріміз көп, енді өндірісті автоматтандырып, ары қарай даму үстіндеміз. Ары қарай форум жұмысы тақырыптық сессиялармен талқылауға ұласты. 300-ден астам ірі компанияны бір арнаға тоғыстырған шара келесі жылда жалғасын табады, дейді ұйымдастырушылар.